Нур-Султанда сағат 9:00. Біз жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Студияда Жансая Қожахмет, қайырлы таң. Алматы облысында биыл жалпы аумағы 110 шаршы метр болатын 2098 пәтер пайдалануға беріледі. Соның 751-і 7-20-25 бағдарламасы бойынша тапсырылады. Екінші деңгейлі банктер бұл бағытта 286 өтінімді қарап, 145 несие берді. Облыс бойынша аталған бағдарламаны жүзеге асыруға арналған 35 тұрғын үй массиві бар. Онда 2022 жылға дейін аумағы 1 миллион шаршы метрден асатын 1000 шақты үй салынады. Алғашқылардың бірі болып 7-20-25 бағдарламасымен талдықорғандықтар ұялады. Мамыр айында 50 пәтер пайдалануға беріледі. 7-20-25 бойынша қазір Талдықорған қаласында біз қазір 4 компаниямен біз қазір келісім шартта отырып жатырмыз. Соның осы құжаттары аяқталып, осы биылға жаңағы 7 үйге құрылыс жұмыстары басталады. Соның ішінде 40 квартираны биылға осы сентябрь айына берсек деп тұрмыз. Биыл Атырау қаласында 24 көп қабатты үйге күрделі жөндеу жүргізіледі. Қазір 4 үйде жөндеу жұмыстары басталды. Өңірлерді дамыту бағдарламасы бойынша Мұнайлы өңірде 8 жылда 123 тұрғын үй термо жаңғыртудан өткізілді. Осылайша өткен ғасырдың 70-80 жылдары пайдалануға берілген көне үйлердің шатыры, ыстық, салқын су құбыры және кәріздік жүйесі толықтай ауыстырылуда. Бір назар аударарлығы, термо жаңғыртудың сапалы жүруі тұрғындардың көңілінен шығып, қаражат қайтарымы артып келеді дейді мамандар. Биылғы жылы термо жаңғырту бағдарламасы аясында 24 үйге күрделі жөндеу жұмыстары жоспарланып отыр. Соның ішіндегі 20 үйіне 900 миллион бөлініп, 4 үйіне 200 миллион теңге қайтарымды қаражатқа жасалып жатыр. Жұмыс ары қарай жалғасады. Шымкент қаласында 350 орындық студенттер жатақханасы қолданысқа берілді. Нысан мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында ашылды. Жоба құны 500 миллион теңге. Заманауи студенттер үйі барлық қажетті құрал жабдықтармен қамтылған. Кітапхана, оқу залы мен интернет желісі үздіксіз жұмыс істейді. Айта кетейік, қалада 48 оқу орны мен 39 жатақхана бар. Оларда 7,5 мың студент тұрып жатыр. Әлі де 8 мың орын жетіспейді. Осы мәселені шешу үшін қалада 8 гектар жер телімі бөлінген. Жақын арада мұнда 5 мың орындық жатақхананың құрылысы басталады. Шетелден келген студенттер былтыр бізден мына Өзбекстан, Түркменстан, Қарақалпақстаннан 2,5 мың студент келді. Оларды баспанамен қамтамасыз ету керек. Олар пәтер жалдап тұра алмайды. Жатақхана жылдан жылға салынып жатыр, ол көп болмайды. Сондықтан осындай нысандар көп болу керек деп ойлаймын. Көп болады. Студенттердің әлеуметтік жағдайы жақсарады. Иран билігі нөсер мен су тасқыннан жапа шеккен аудандарды эвакуациялау аумағын кеңейтті. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, Хузестан мен Ларестан провинциясындағы 12 мекеннің тұрғындары қауіпсіз жерге көшіріледі. Себебі жауыннан бірнеше бөгеттің суы толып апатты жағдай туындаған. Енді шлюзды ашуға тура келеді. Яғни көптеген ауылды су басатыны белгілі. Ал соңғы мәліметке қарағанда Иранда наурыздың 19-ында басталған нөсер мен тасқыннан 70-тен астам адам опат болған. Табиғат апатынан 2000-ға жуық елді мекенді су басып, ондаған мың тұрғын жапа шеккен. Египет археологтары елдің оңтүстігінен ежелгі дәуірде жерленген жаңа қабір тапты. Мамандардың айтуынша, ол біздің дәуірімізге дейінгі 4-1 ғасырларда өмір сүрген Туту есімді шенеунік пен оның әйелі Таширид Изиздікі. Бірақ соңғысының қабірі бос болып шыққан. Бұдан бөлек археологтар жер астынан 50-ге жуық мумия мен бальзамдалған тышқан, мысық және сұңқарларды кездестірген. Жергілікті билік бұл зираттар Әл-Даябат дәуірін зерттеуге және Сохак провинциясындағы туризмді дамытуға септігін тегізетінін айтады. Қуғын сүргін құрбандары мен соғыс жылдарындағы әскери тұтқындардың үстінен қаралған қылмыстық істер бұдан біраз жыл бұрын ұлттық қауіпсіздік комитетінің мұрағатынан алынып полицияға берілген болатын. Содан бергі уақытта Алматы облыстық полиция департаментінің ақпараттық талдау орталығына жүздеген өтініштер түскен. Олардың көпшілігі қанағаттандырылған. Өңірдегі тілшіміз әңгімелейді. Ақсу ауданында тұратын Ғабит мысабаланып, әкесі жайындағы барлық шындықты білу үшін облыстық полиция департаментінің ақпараттық талдау орталығына келді. Ол кісі Ұлы Отан соғысы жылдарында фашистердің тұтқынына түсіп, 3 жыл еңбек лагерінде болған екен. Соғыстан кейін тағы 25 жыл ауыр күндерді бастан кешкен.
1953 жылы кінәсі кешерілгенімен отанын сатты деген таңба өзінен отбасынанда түсе қойған. Ал артында қалған ұрпақтары жақсы оқып, өмірден өз орындарын тапқан. Енді әкелерінің ешқандай жазығы жоқ адам болғандығына көз жеткізіп отыр. Біздің әкеміздің осылай жаңағы саясаттың құрбаны болғандығы, немістердің жаңында лагерлерінде болғандығы туралы. Әкеміздің қазір әкемнің сол өмірін жоқ отырып, өз әкемді мақтан етемін. Мұрағат құжаттарын Ілиясжан Сүгіров атындағы музейде алып отыр. Мұнда ақынның түрмедегі суреті мен төлқұжатты сақтау үшін берілді. Бүгінде облыстық полиция департаментінің ақпараттық талдау орталығында қасіретті жылдардың 8000-нан астам құжаттары сақтаулы. Олар бұдан 5 жыл бұрын ұлттық қауіпсіздік комитетінің мұрағатынан алынған. Содан бері туыстарының тағдыры жайында толық мәлімет алғысы келетін қаншама адамнан өтініш хаттар келген. Олардың арасында шетелдік азаматтар да бар. Только в прошлом году мы обработали. Былтыр біз 100 өтінішті қарап шықтық. Бұйылғысының өзі 40-қа жетті. Жақында Германияның бір тұрғыннан хат келді. Әкесі кезінде қуғын сүргін көрген, әскери тұтқында болған екен. Біз оның барлық құжаттарын, суретін және төлқұжатын арнайы поштамен салып жібердік. Мұрағатта сақталған барлық құжаттар жақында республикалық бірыңғай базаға енгізілді. Қуғын сүргін құрбандары мен әскери тұтқындардың туыстары енді интернет арқылы кез келген уақытта Ішкі істер министрлігінің веб-порталына кіріп, қажетті ақпараттарды алуына болады. Тілеуғабыл Мыңжасар, Қуаныш Түргенбаев, хабары 24, Алматы облысынан. Алматы облысында жалпы аумағы 3000 гектар болатын 6 индустриалды аймақ құрылады. Онда 300-ден астам кәсіпорын орналасады. Индустриалды аймақтар қазір дамудың әр кезеңінде тұр. Бірінде жобалық сметалық құжаттар әзірленсе, келесінде инженерлік желілер тартылуда. Ал Талдықорған индустриалды аймағында зауыттар салына бастады. Екінші жарты жылдықта алғашқы кәсіпорындар пайдалануға беріле бастайды. Оның аумағы 600 гектар жерді алып жатыр. Алдағы уақытта мұнда 70 кәсіпорын шоғырланатын болады. На данной индустриальной зоне. Индустриалды аймақта жалпы сомасы 17,8 миллиард теңгенің 6 инвестициялық жобасы жүзеге асып жатыр. Онда пектин шығаратын, ет өңдейтін зауыт, сервистік дайында орталығы, нан өнімдерін өндіретін комбинат пен майлы дәнді дақылдарды өңдейтін зауыттар жұмыс істей бастайды. Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасының жеңімпазы Сымбат Абдрахманова компьютерлік ойын дайындап жатыр. Баланың ойлау қабілетін дамытып, сөздік қорын молайтатын бұл бағдарламаның демоның нұсқасы шығып үлгерді. Сымбат 15 мультфильмнің авторы. Үнемі шығармашылық ізденісте жүретін аниматордың әсіресе мүмкіндігі шектеулі балаларды ортаға бейімдеуге арналған әдістемесі көпшіліктің көңілінен шықты. Сәлем, балақай. Мен Ақылды, Айжанмын. Бүгін біз сенімен бірге көңілді түстер әлемінің сары түсіне саяхаттайтын боламыз. Сымбат тілінде кемшілік бар балаларға арналған 9 мультфильм әзірлеп шығарды. Қалған анимациялық туындыларда танымдық сипатта. Білім беру ұйымдарында оның бүлдіршін танымын кеңейтуге арналған дыбыстарды машықтандыру, көңілді түстер сынды еңбектері кең қолданыста. Сценарийді Сымбат өзі жазады, өзі монтаждайды. Әдістемелік құралдарын тегін таратады. Бұл ойындарды үй жағдайында ойнауға болады. Немесе мамандар қасында отырып, сөйлете отырып, бірге ойнатуына болады. Бұл білім беру саласындағы мекемелерге таратылатын болады. Бұл мүмкіндігі шектеулі балалармен жұмыс жасайтын оңалту орталықтары, түзету кабинеттері, жаңағы консультация орталықтары, сонымен қатар мектеп жасына дейінгі, яғни балабақшалардың барлығына тарататын боламын. Сыр бойлықтардың қолдауын сезінген Сымбаттың шабыты оянып, жетістікке деген жігері арта түсті. Қызылорданың 200 жылдығына арнап, туған өлкесінің тарихы мен географиялық ерекшеліктері суреттелген «Сиқырлы кілт» мультфильмін тарту етті. Қазір ол Еуропаның психиатрлар қауымдастығының мүшесі атанып, суицидтің алдын алу жобасымен де айналысып жүр. Бұл жоба енді әрине көптеген жаңағы күшті жауапкершілікті қажет етеді. Өйткені әрбір баланың өмірі бұл біз үшін құнды, әрбір жас бұл біздің елдің азаматы. Сондықтан да әрбір баламыздың психикалық, физикалық денсаулығының мықты болуына тек қана психологтар ғана емес, сонымен қатар бүкіл қоғам болып атсалысу керек біз деп ойлаймын. Сымбат анимациялық туындыларының саундтрегінде өзі жазады. Негізгі мақсаты мағыналы мультфильмдер арқылы жасөспірімдерді тәрбиелі, ұлтжанды болуға шақыру. Қамбар Бекенов, Әлхайдар Тұрлыхан, Руслан Айтманбетов, Қызылорда облысы, хабар 24. Қарағанды облысының Балқаш қаласында балалар технопаркі ашылды. Заманауи ғимаратқа қазір 500 бала келеді. Оқушылар кемені модельдеп, роботтар жасап қана қоймай, балқаштықтарға қызықты бағдарламалар түсіреді. Технопарктегі балалар телестудиясында аймақтағы тілшіміз Айнұр Абдиева болып қайтты.
Армысыздар, құрметті көрермендер, Стоп кадр Эрті студиясында Хабар 24 арнасының тілшілері қонақта. Стоп кадр балалар телестудиясына Балқаш қаласының 60 оқушысы қатысады. Жаңалықтар тізгінін жинайтын жүргізушілер, тілшілер, операторлар мен инженерлер бар. Жасөспірімдердің жасаған жаңалықтары жергілікті телеарнадан апта сайын шығады. Жас жұлдыздарды қала тұрғыны көшеде танытып жатады екен. Біз мысалы журналистер әр апта сайын өзіміз ізденіп жаңалықтар іздейміз. Сол жаңалықтарды қорытынды жаңалықтар ретінде өзіміз операторлармен өзіміз түсіреміз. Бұл үйірмеде мұғалімдер журналистиканың қырсырын үйретеді. Технопарк мектеп оқушыларынан басқа студенттермен балабақша бүлдіршіндерінде қабылдауға қауқарлы. Мұнда балалар 3D модельдеумен шұғылданып роботтарды жасайды. Ал үйірмеден тыс уақытта ғылыми тәжірибелік кампус кабинетіне келіп демалады. Меня очень интересует робототехника. Мені робототехника өте қызықтырады. Мұнда келгеніме аз уақыт болса да, затты әкеліп бере алатын робот жасап үлгердім. Алдағы уақытта халықаралық турнирге роботымды апарсам деген арманым бар. Технопаркты жабдықтауға қалалық бюджеттен 2,5 миллион теңге бөлінген. Оған қоса қаланың дамуына үлесін қосып жатқан демеушілерде қол ұшын берген. Қазір балқаштық балаларға арналған тегін 7 техникалық шығармашылық үйірмелері бар. Айнұр Абдиева, Салау Илков, Қарағанды облысы, Хабар 24. Петропавлдағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары ауыл шаруашылығы саласында қолданылатын әмбебап техниканың шағын үлгісін жасап шығарды. Кешен адамның көмегінсіз жер жырту, егін егу, тіпті картоп қазу сынды кез келген жұмыстарды орындай береді. Яғни ол үшін бірнеше арнайы модульдермен жабдықталған, өзіңізге қажетті бағдарламаны таңдап, қашықтықтан бақылап отыруға болады. Робот комбайнды құрастыру үшін өнертапқыштар 1,5 айдан астам уақыттарын жұмсапты. Кешен жанар жағармаймен емес, күн сәулесінен қуат алып жұмыс жасайды. Бұл автоматтандырылған космоста немесе біздің ауыл шаруашылықта пайдаланатын жоба. Біз мына жобаға викинг атауды бердік. Ол адамсыз бүкіл ауыл шаруашылықта істерді орындайды. Тағы түрлі датчиктер бар. Температура датчиктері, мына веб-камера. Атырау филармониясы оркестрі Париждің ескі сахнасында өнер көрсетіп, көрермендерді баурап алды. Қазақстандық шығармашылық ұжым қала тұрғындары мен қонақтарына ұлы даланың алтын музыкасы бағдарламасын ұсынды. Кеште еліміздің ұлттық және классикалық туындыларымен бірге еуропалық композиторлардың шығармалары да орындалды. Әртістеріміздің ұлттық аспаптарда әлем классиктерінің туындыларын шебер ойнауы көрермендерді таңғалдырып, ыстық ықыласына бөленді. Шараны ұйымдастырушылар концерт Нұрмахан Жантөрин атындағы оркестрдің танымалдылығын арттырып, тыңдаушыларының қатарын көбейткенін айтады. Бүгінгі кеште қазақ музыкасымен сусындадым, ерекше екен. Домбырашылардан күшті энергияны сезініп, қазақ елдерінің неге ақылды екенін түсінгендей болдым. Қазақстан келешегі зор мемлекет. Мен Орталық Азия мәдениетін жақсы көрем. Маған бұл елдердің музыкасын айт. Ал бүгінгі кештен Қазақстанға сапар шеккендей әсер алдым. Парижге тағы келіңіздер дегім келеді. Қызылордада халықаралық балбинен Еуразия кубогы сарапқа салынды. Украина, Ресей, Өзбекстан, Қырғызстан, Беларусь, Оңтүстік Корея мемлекеттерінен және ел аумағынан 500-ден астам биші жиналған сайыс жастар жылына арналып отыр. Сыр өңірінде екінші рет ұйымдастырылып отырған көркем эстетикалық байқаудың қатысушылары Латын Америкалық және еуропалық нұсқалары бойынша сынға түсті. Жарысты бастаған жасөспірімдерден кейін паркетке 4 жастан асқан бүлдіршіндер шықты. Отандық өнерпаздардың әлемнің үздік би орындаушыларымен бірге өнер көрсетуін мақсат тұттық. Бәсекелестік жоғары болған жерде жас бишілеріміздің шеберлігі шыңдала түседі. Қызылордада кеңестік кезеңнен бал билері мектебі қалыптасқан, шығармашыл жастардың өнерін шыңдауға бағытталған байқаулардың көптеп ұйымдастырылуы арқасында сыр бойлық өрендер көп жетістіктерге қол жеткізіп отыр. Үш би, самба, ча-ча-ча, медленный вальс. Бұл би маған іс-әрекеттеріме билері өте қызықты. Қазір өзіме сенімді болып тұрмын. Әзірге айтарымыз осы. Жағымды жаңалық көп болсын. Арнамыздан алыстамаңыздар.